Құрметті әріптестер, мен сіздермен бүгін бір тиімді балалардың отыруына ыңғайлы әдісімен бөліскім келіп отыр. Онда мына кәдімгі күнделікті аяқ киім коробкаларын жаратсаңыздар болады. Осы коробкаға мынандай сыныптағы орындар. Бірінші қатарда мысалы 9 орын бар, бірінші қатар бірінші орын, бірінші қатары екінші орын деген сияқты, сол сияқты екінші қатар, сол сияқты үшінші қатарды әрқайсының орнына дейін түгелдеп жазып қойдым. Мұнда бірнеше айға көпке жарайды жалпы бұл қаттыларын жасалған. Балалар осыған дағдыланып, өз орындарын тауып отырады. Бұны аптасына бір рет жасасақ болады, дүйсенбі күні, болмаса басқа да қызықты балалар жалыққан кезде жасауға болады. Және балалар орындарын, көптеген балалар негізі парталардың қатардың алдына отырғысы келеді, тақтардың алдына отырғысы келеді. Сол кезде ол балаларында кішкене ойын бөлісі, оларда да бір қозғалыс болып, сондай жағы тиімді. Енді осы қорапқа жазылған орындарды барлығымен араластырып, сөйтеді, бұны теріс қарап қойып қояды. Балалар бұны көрмес үшін, көрсе іздеп кетеді ғой, арасында өз отырғысы келген орындарын, болмаса өздерінің орындарын. Мінекей осылай салып қойдым. Енді балалар жайлап өздері кіреді да, алып өз орындарын тауып отыра береді. Қазір осыған да көз жеткізіңіздер, мен балалардан кіргізейін. Балалар жаңа орныңызда тауып отырады. Қораптағы өз бір қағаз алсақ, өз орындарында тауып отырасында жай. Балалар сынып жалпы бұған дағдыланған, үйренген, өздері алған қағаздарындағы орында тауып отыра береді. Бұл балаларға өте тиімді, отырған орындарын еркін сезінуге тиімді. Өз қасындағы жұптарын көршілерің оңай ма? Орындарыңызда ауыстып осылай бір апта бойы болмаса бір күнге өстіп ауыстырып сабағымызды арғадай жалғастыра беруімізге болады. Тиімді ма балалар? Ұнайды ма? Жарайсыңдар. Құрметті әріптестер, тағы да менің сабақта бір тиімді әдісімен бөліскім келіп отыр. Бұл осы жіп арқылы өрнекшінің өрнегін құру. Яғни мұнда кез келген сабаққа қолдануға болады. Өткен сабақта қайталауға, сұрақтар арқылы, ережелерді сұрауға, көбейту кестесін сұрауға өте тиімді. Біз қазір қазақ тілі сабағындағы өтілген ережелерді, яғни қайталауға арналған сабағымызда ережелерді сұрақтар арқылы еске түсіріп, қайталап шықсақ. Және бәріміз шеңберлі болып келіп, мен айтуымды тұра қалып болады. Кейін тұрамыз. Енді мен сұрақты бастайын балар. Дөңгелек болып тұра қалыңдар. Дөңгелек таңдырып алыңдар. Сұраққа анық сұрақты қоямыз, және сұраққа жауап береміз, жарай ма? Мен сұрақты бастаймын. Сөз таптарын атады. Етістік, зат есім, сын есім, сан есім. Тамаша. Жұрнақ жалғану арқылы жасалатын сөз. Келесі. Ұлны қыстай ол. Келесі сұрамыз. Бірыңғай мүше дегеніміз не? Дұрыс.